Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттығына еліміздің солтүстігіне бес үміткер өзін өзі ұсынды. Олардың үшеуі әйел, қалғаны ер азаматтар. Ең жасы 37-де, үлкені 60-та. Облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Асқар Сақыпкереев айтуынша, әзірге бес адамның тек біреуі ғана барлық талаптарды орындап кандидат ретінде тіркелген. Сенат сайлауы келер жылдың 14-ші қаңтарында өтеді. Тіркеу жұмыстары желтоқсан 24-ді сағат 18-ге дейін өтеді. Ойлаймын, соған дейін тағы да тіркеуден біздің кандидаттар өтеді. Тіркеуден өткеннен кейін үгіт жұмысы кандидаттардың басталады. Бар жұмыстар сол күнтізелік тәртібі бойынша қазір облыста жүріп жатыр. Сайлау комиссиясында не болмаса кандидаттарға қазір ешқандай арыздар түскен жоқ.